сәлем достар келесі сабаққа қош келдіңіздер және бұл сабақта domain систем system ті қарастырамыз мен википедия парақшасын ашып қойдым осы жердегі берілген мағлұматпен танысайық бұл жердегі ең маңызды ақпарат мына жерде қараңыздар DNS дегеніміз бұл бізге оқуға және де есімізге сақтауға оңай домен атауларын оның шын номерлік IP адресіне беттестіреді дейді яғни қараңыздар сіз қандай да бір сайттарға немесе құрылғыға кіргіңіз келсе ол жердегі жазылған IP адрестерді есте сақтау өте күрделі болады сондықтан оның орнына біз домендік атауларды немесе құрылғының атауын қолданамыз және осы жерде құрылғыда немесе доменде тұрған ip адресті адамға түсінікті атқа ауыстыратын осы dns протоколы днс бізге қажетті серверді сондай ақ қызметтерді құрылғыларды оның астындағы network протоколдарын желі хаттамаларын қолданып тауып береді дейді оны қазір бірден көріп кетуге болады түсіну үшін қараңыздар мысалы бізде ә, мына жерде википедия парақшаларын ашу үшін мен теремін мысалы үш w одан кейін wikipedia.org деп теремін сосын enter нүктесін басамын алайда бұл домендік атауды бір жерде физикалық серверлік машина ұстап тұрғаны түсінікті және ол жерде ip адрестің бар екені түсінікті және ол IP адрес паблик статикалық IP адрес болуы керек әрине одан соң мен ағылшын тіліндегі парақшасын немесе қазақ тіліндегі парақшасын бұл жерде ашуға болады енді біз веб сервердің ішіндегі парақшаларға кірдік алайда біз былай жасап көрейік осы жерде мен командалық строканы ашайын және cmd командасын терейін және осы веб сервер қандай IP адресте тұрғанын көрейік ол үшін мен не ns Lookup деп аталынатын тул құрал, құралды қолданамын және бұл microsoft компаниясының windows 10 операциялық жүйесіндегі DNS кештегі мәліметті көрсетеді яғни бұл жерде біздің терген ip яғни біздің терген веб парақшалардың ip адресі қандай екенін көруге мүмкіндік аламыз ол үшін ns Lookup және де www.nwikipedia.org деп теремін wikipedia.org және Enter нүктесін басамын жарайды ағылшыншасын бірден таппады олай болса нs Lookup және де бұл жерде www.wikipedia.org дабл терп теріп көрейік және қараңыздар бірінші менде 192.168.01 деп аталынатын үйдегі роутерден сұрады және роутер айтты бұл домендік атаудың қандай IP адресі тұрғанын мен білмеймін Сондықтан басқа DNS серверлерге жіберді. Және 1-2 өнен сұрағаннан кейін бізге www.wikipedia.org веб парашалары орнатылған серверлік машинаның IP адресі 95 211 219 67 екенін көрсетті сол сияқты қазақша ДН серверді де тексеріп көруге болады мысалы википедия парақшасын ашамыз және командалық строканы ашамыз яғни бұл жерде қазақша пәрмен жолағы дейді екен одан соң мен ns lookup командасын тағы да теремін және kk яғни үш одан кейін k нүкте деп теріп көремін enter нүктесін басамын бұл жерде тағы да емес енді былай жасап көрсек болады ip config және де мен бұл жерде flash dns деген команданы терсем яғни мен мына команданы теру керек болатынмын flash dns яғни dns кештің бәрін тазалау және қайтадан бір рет тексеріп көрейік ip config және де flash dns қазір dns кешті тазалап тастадым және қайтадан бір рет көрейік ns lookup және де үш kkwikipedia.org немесе былай теріп көрсек болады үш w бұл жерде жазылмауы мүмкін яғни кейбір кезде солай болады оны мен сіздерге болашақ сабақтың барысында түсіндіруге тұрсам. міне қараңыздар иә енді тапты бұл жерде үш wдың қажеті жоқ екен kk.wikipedia.org нүкте деген атауы бар компьютер яғни оның ip адресі 91, 198, 174, 192 екен сондай ақ ip версия 6 да жазылған екен және alss дегенге қазір назар аудармаңыздар оны сабақ барысында бір рет таныстырып кетуге тырысамын енді DNS деген қарапайым тілмен айтатын болсақ осы біз желілік құрылғыларды компьютерлерді серверлік машиналардың барлығын ip адреспен есімізде сақтау өте қиын сондықтан оларға бір атты береміз және DNS сервердің DNS протоколдың көмегімен сол IP адрес пен компьютердің аттарын серверлердің домендердің аттарын бір біріне сәйкестендіреміз енді DNS парақшасын википедия парақшасындағы берілген суреттер мағлұматтар бұл жерде өте жақсы және толықтырылған екен алайда dns DNS-ті біз терең қарау әрине мүмкін емес және ол желілік құрылғыларға қатысты ғана қарастырамыз енді ол үшін жоғары жақта екі парақша бар екен мынаны қарап көрейік domain name space дейді және бұл жердегі мысалы зон не сондай ақ рекорд дегенне оны біз қазір қарастырамыз алайда осы көбіміз енді жергілікті желіден бастап көрейік сол жерде microsoft компаниясының операциялық жүйелері орнатылатыны белгілі және microsoft компаниясы өзінің машиналарының IP- адресін атына ауыстыру үшін netbios BIOS деп аталынатын бағдарламаны қолданады сондай ақ хост файл дегенді өз көбіңіз естігендеріңізге сенімдімін яғни windowsта осы DNS записьтерді DNS жазбаларды сақтайтын хост деп аталынатын файл бар және оны көру үшін мен компьютерді ашамын осы жерде осы дербес компьютер с дискісі және windows одан кейін System32, одан кейін драйверс және осы жерде ETC деп аталынатын папка және осы папканың ішінде хост деп аталынатын міне көріп отырғандарыңыздай файл тұр және осы жерде мысалы кейбір құрылғылардың кейбір домендердің ip адресмен мен аты жазылады енді мына жерде көріп отырған мына белгіше бұл жерде коммент аут дегенді білдіреді яғни машина қазір ешқандай ақпаратты бұл жерде оқып отырған жоқ ал егерде мысалы мен қолмен жазатын болсам мысалы 190 жаңағы википедия парақшасының IP адресін мысал ретінде жазып көрейік яғни мына жерде командалық строкада бізде жазылған болатын яғни википедияның парақшасы бізде 191, одан кейін 198, және 174, 192. және бұл жерге біз DNS адресінің қалай жазылу керек екенін жазамыз яғни kk.wikipedia.org енді осы компьютер қараңыздар мына IP адресті біз мынаны жазған кезде браузерге немесе ұзақтан басқару құралдарына жазған кезде мысалы терминалға сол сияқты басқа да мысалы қараңыздар мысалы quick connect және де осы жерде хост дейді осы жерге IP адрес немесе атын жазуға болады мысалы серверлік машинаның аты kk wikipedia.org болатын болса онда мына ip адреске айналдырып біздің терминал байланыс жасауға тырысады сол сияқты ұзақтан басқару құралдары мысалы remote desktop connection осы жерге келемін және мына компьютерге менің ұзақтан кіру мүмкіндігім болса онда kk нүкте деген кезде менің компьютерім осы ip адреске сұраныс жасайды яғни жалпы бұл жердегі басты мақсат адамға жеңіл болу үшін осындай номерлерді жаттамай тек бізге түсінікті аттарды жасау үшін жасалған және ең алғашқы желілер сондай ақ интернет құрылғыларын шынымен осылай IP адрестерімен аттарын қолмен жазып осындай қағаз жүзінде жазып бірнеше компьютердің арасында алмастырылып отырған алайда түсінікті бүгінгі таңда миллиондаған миллиардтаған құрылғылар бар және олардың ip адрестерін сондай ақ аттарын жазу мүлде мүмкін емес оның барлығын синхронизация жасап бір файлда сақтап отыру өте қиын болды сондықтан бізде dns тың келесі түрлері шықты яғни мен оны қазір көрсетемін осы википедия парақшасына Ә, бұл құралдар NetBIOS, сондай ақ хост файл бүгінгі таңда мүлдем қолданылмайды тек қана кейбір жағдайда осы хост файлын қолдануыңыз мүмкін енді DNS-ке байланысты келетін болсақ әрине DNS сервері жұмыс жасау үшін бізге DNS бағдарламасы керек және DNS бағдарламасын орнатылған компьютер немесе құрылғы DNS сервер деп аталынатыны түсінікті сондай ақ root серверс деген екен олай болса көруге болады жалпы бүгінгі таңда днс серверлердің қалай ұйымдастырылғанын көру үшін википедия парақшасына керек, және осы жерде суретте мағлұмат берілді екен қарап көрейік қараңыздар мысалы мына суретке байланысты түсіндіруге тырысып көрейін әлем бойынша түпкі негізгі рут домендердің жазбасын тұқ, ұстап тұратын өзіне рут серверлер болады және олар ең жоғары деңгейдегі серверлер және бұл серверлердің саны бірнеше болады яғни олар 10-20 шақты болуы мүмкін және бұлар ең негізгі төменгі рут деңгейдегі жазбаларды сақтайды одан кейінгі төменгі деңгейде екінші деңгейдегі серверлік машиналар болады және олардың саны енді өте көп болады одан кейін бізде регионға және де қалаға үлкен ұйымдарға байланысты домендік серверлер болуы мүмкін және олар үшінші деңгейдегі домендік серверлер және әр сервердің өзінің жауап беретін зонасы анықталады яғни оны қалай көреміз мысалы мен тағы да осы жерде өзімнің слайдыма келейін қараңыздар мысалы топ левел домейн серверлерді рут серверлер деп атайды және оның официалды ресми парақшасы бар қараңыздар мысалы рут слэш сервер нүкте орг сайтына келетін болсақ осы әлем бойынша әр қалада орнатылған негізгі серверлік dns сервер машиналарын көреміз және кішкене үлкейтетін болсам бұл жерде қай жерде нақты орнатылғаны көрсетіледі соның ішінде мысалы қазақстанда үш dns сервері бар екенін көресіздер яғни бұл root серверлер және мен осыны қарап көрейін соның ішінде мына біреуін қарап көрейік қараңыздар семей қаласында бір рут сервер орнатылды деп жазылып тұр және біздің қазақстанда бұл операторы яғни иелік етіп отырған university of Maryland дейді және оның ip 4 нұсқасындағы IP адресі 199.7.91.13 екен яғни бүкіл әлемді біріктіріп осы DNS сервер басқа серверлермен ақпарат алмасады да, және де бүкіл әлемді компьютерлер сондай ақ домен атаулары достар енді кішкене бір нәрсені ескертуді ұмытып кеттім бұл жерде біз қазір жергілікті желілерде емес үлкен бүкіл әлемдік домендік атауларға кішкене кетіп қалдым мен және ол қалай аталынады мысалы интернет веб парақшаларының жазылуы бұл жердегі негізгі бөлім қандай бұның барлығын қазір айтамын яғни біз үлкен осы әлемдік ғаламторға интернетке байланысты айтып отырмыз яғни біздің dns сервер осы басқа dns серверлермен байланыс жасап отырады және ip мекен компьютерлер оның барлығы қайда тіркелген соны көрсетіп бір бірімен ақпарат алмасады да, және де бұл жерде жаңа көріп кеткендеріңіздей ip алтыншы нұсқаның ip адресі тұр сондай ақ asn деп отырғаны бұл auтономи system number және оған жоғары деңгейдегі инженер болсаңыз танысасыздар яғни қараңыздар осы рут деңгейдегі DNS сервер болды және бір нәрсені айту керек DNS серверлер тал сияқты болады яғни көргендеріңіздей міне талдың түп тамыры және одан кейін оның бұтақтары одан кейін тағы бұтақтар сол сияқты кете береді және біздің ең жоғары деңгейдегі осы root серверлер болып келеді оны қалай көреміз деген мәселе болса сіздер былай жасаңыздар мысалы википедия парақшасында осы жерде қазір мен ең басты парақшасын ашайын википедия парақшасы www.wikipedia.org нүктесін басамын қараңыздар мына веб парақшаның ең соңында бір нүктенің тұрғанына сенімді болыңыздар яғни мына жерде нүкте тұрады және оны root серверлер өзінде ұстайды яғни достар түсінікті ме сіздерге қараңыздар википедия нүкте орк одан кейін мына жерде нүкте бар оны көруге болады міне мен арнайы жазып кеттім төмен қарай түсеміз міне мынандай нүкте болады және осы нүкте белгілі бір ip адреске бекітілген және бұл ip адрестердің саны әрине өте көп себебі жаңа көргенде бізде рут серверлердің саны өте көп яғни осындай бір нүктеге ғана бірнеше серверлік машиналар және ip адрестері тіркелген және оны рут ең негізгі төменгі деңгейдегі домен серверлері деп атайды одан кейінгі екінші деңгейдегі серверлік атаулар олар мысалы kz, ru, сол сияқты com org, net idu gov int деген сияқты екінші деңгейдегі серверлік машиналық домендік атаулар бұл DNS атауларға жауап беретін компьютерлерді сондай ақ серверлік машиналар мен ұйымдарды топ левел домен деп айтып жатады және оны көру үшін міне қараңыздар мысалы википедия парақшасының kz деп аталынатын бөлімінде енді бұны біз артынан емес мына жағынан көріп отырмыз алайда осы KK деген жауап беретін ұйымды регионына байланысты береді және ол біздің қазақстандық бір мекеме жауапты болуы мүмкін яғни регионға осындай үл үлкен ұйымдарға байланысты бөлуін екінші топ левел домейн болады одан кейінгі екінші деңгейдегі домен серверлер болады яғни second level dns серверлер деп атайды бұл мысалды it универ мекен жая, it универ сайтынан көрейік мысалы қараңыздар бізде үш блю нүкте айти универ нүкте kзе сайты бар яғни бұл қалай бөлінеді ең түбінде төменгі деңгейде нүкте болады одан кейін kz бұл топ левел домейндік атау регионға бөлінеді осы домендік атаудағы компьютерлер серверлік машиналар яғни мына жақтағы атауларға жауап беретін ұйымдар болады қазақстанда және олар өте үлкен интернет сервис провайдерлер осындай домендік атауды ұсынатын компаниялар болып келеді мысалы хостер сол сияқты ps kz ұйымы яғни осындай үлкен ұйымдар одан да үлкен халықаралық ұйымдардан осы kz екінші деңгейдегі яғни топ деңгейдегі доменге жауапкершілік алады және одан кейін нүктені көріп отырсыздар одан кейін it универ оны біз таңдап алғанбыз яғни қазақстандық регионға байланысты болған соң біздің осы ps компаниясы қандай атау бос болса соны бізге беруге мүмкіндік алады енді it универдің нүкте ру дегені де болуы мүмкін себебі ол жаққа жауап беретін ұйымдар компаниялар россияда болады яғни ресейде болады және олар түсінікті өздері базалары бірдей барлығы бір бірімен ақпарат алмасып тұрады және it универдің бос екендігін бірден тексереді сол сияқты бұның мысалы ұлыбритания ұлы немесе United States америка құрама штаттарына қатысты дәмендік атаулары бос болуы мүмкін және оған жауап беретін әр ұйымның мемлекеттің өзінің ұйымдары одан кейін үш w деген бұл веб парақша екенін білдіреді яғни қазақстанда осы IT универ атауы бос болған соң оны мен бірден алуға мүмкіндігім болды осындай ағаш секілді яғни ағаштың бұтақтары секілді дизайнды архитектураны қолданған қандай тиімді екенін көріп отырсыздар бұл жерде мысалы com деген өзінің жауап беретін ұйымдары болады сол сияқты net немесе басқа да мысалы gov edu деген өзінің жауапты аймағы болады мысалы яғни kzке бітетін сайттарға мысалы өзінің регионына жауап береді және оның тура басқа атауы басқа жақта болуы мүмкін бірақ та әрине түсінікті түпкі тамырына келген кезде олардың аттары өзгеріп кетеді енді википедия парашасындағы тіп тағы бір мағлұмат бұл жерде өте қызықты сурет мынау болып келеді яғни бұл жерде днс адрестің қалай шешілетіні соның ішінде мысалы мен өзімнің компьютерімнен жаңа үш даблю нүкте википедия сайтына сұраныс жасаған кезде маған жауап берді оның IP адресі берілді ол қалай анықталатынын көрейік бұл жерде менің компьютерім үш даблю нүкте википедия қайда деп root серверден сұрайды яғни root name серверден сұрайды және бұл серверлік машина барлық жазбаларды өзінде сұра, ұстап тұру керек емес себебі бұл топ левел ең жоғары деңгейдегі нейм сервер ғой олай болса ол өзінен кейінгі яғни нүктеден кейінгі орг деп аталынатын екінші деңгейдегі немесе топ деңгейдегі басқа серверлердің атын біледі сондықтан біздің компьютерге айтады мысалы сен осы орг нейм серверлерін ұстап тұрған серверлік машинаға сұраныс жаса оның IP мекен жайы екі бір дейді және біздің компьютер келеді да тағы да екінші компьютерден сұрайды үш дабл дот қайда дейді орг болса тағы да білмеймін дейді сен осы википедия домендік атауына жауап беретін name сервер википедия IP мекен жайына бар дейді оның IP мекен жайы екі 131, 234 дейді біздің компьютер осы википедия name орг серверіне келеді және бұл жердегі компьютер айтады википедия бұл менің компьютерлерім менің веб парақшаларым олай болса менің IP адресімді ал дейді достар әрине түсінікті барлық әлемдегі компьютерлерге осы түп деңгейдегі серверлік машина жауап беретін болса оның жұмысы өте көп болатын еді олай болса ол жерде кештеу әдістері қолданылады оны көру үшін міне қараңыздар мысалы менің осы жердегі компьютерім яғни мына жерде жазыпты е компьютер дейді бұл біздің яғни барлық компьютер сол жерде қандай да бір клиенттік программа тұр соның ішінде mail клиент немесе веб браузер болуы мүмкін ол мысалы веб браузерға келіп біз ютубты сұраған кезде ең алғашқы рет операциялық жүйедегі DNS резолверге қарайды яғни local Cache, бұл жергілікті кэш біздің компьютердегі жергілікті кэш YouTube-тың IP адресін білетін болса онда бірден веб парақшаға береді және веб парақша сол IP адреске бірден сұрақты жібереді ал егерде жергілікті компьютердің кешінде бұл мекенжай болмаса онда келесі интернет сервис провайдерлердегі днс анықтаушы серверлік машиналарға сұрақты барады және олардың да локалдық кеші болады яғни жергілікті желісі болады олардың өзінде болмаса басқа келесі үлкен деңгейдегі днс анықтама машиналарына барады яғни түсінікті ең жоғары деңгейдегі серверлік машиналар көп жағдайда іске қосылмайды және ең алғашқы бірінші сұрақтар болғанда туындайды оны жаңа біз мына парақшадан да көрсек болады яғни бұл жерде бірінші өзіміздің компьютерден сұрайды одан кейін келесі интернет сервис провайдердген сұрайды яғни қараңыздар мына жерде менің жергілікті роутерім днс сервер ретінде жұмыс жасамайды сондықтан білмеймін дейді ал енді біздің келесі деңгейде интернет сервис провайдерде бұл адрестердің және аттың жазылып қойғанына мен сенімдімін жақсы достар бұл жер сіздерге түсінікті деген ойдамын олай болса ары қарай қарастыруды көрейік бұл жерде днс серверлерге байланысты терминдік анықтамалар берілген екен кішкене тез оқып танысып кетейік днс сервер дегеніміз бұл днс бағдарламасы орнатылған серверлік машина деп айттық сондай ақ зона дегеніміз бұл бір домендік атауды қамтитын жазба және онда рекордтар жазылады дейді яғни әр компьютердің ішінде өзіне жауап беретін зонасы болады және сол зонаға байланысты ол жерде рекордтар яғни жазбалар болады ал жазба деп отырғанымыз бұл жерде осы ip адрес пен домендік атауды беттестіретін жазбалар болады мысалы рекордтың ішінде мынандай жазба болуы мүмкін it unивer нүкте kz сайтына бару үшін сізге мына ip адреске сұраныс жасау керек деген және fq деп отырғанымыз бұл fully qualified domain name дегенді білдіреді және мысалы 3 w нүкте it универ kz дегеніміз бұл бізде fully qualified domain name болып саналады себебі тура осы ip адресті терсе болды it univer ұйымының веб парақшасына түседі келесі «authoritative name server деген яғни бұл авторитарлы name сервер деп айтсақ болады және бұл серверлік машина ә, осындай ip адрестердің домендік атауға беттестірілуіне соңғы шешімді қабылдайтын серверлік машина болады сондай ақ primary DNS сервер және secondary DNS сервер деген болуы мүмкін Primary дегеніміз бұл жерде жазбаларды жөндеп ол жерге енгізіп отыратын DNS сервер және екінші DNS сервер secondary DNS сервер яғни ол осы DNS сервердің көшірмелерін өзінде ұстайды енді менің компьютерімдегі DNS жазбаларын көру үшін ip конфиг дисплей DNS деп теруім керек екен олай болса кішкене осылай практикалық жұмыс жасап көрейік яғни мен мына жерге келемін және ip config, одан соң дисплей DNS деп терейін қараңыздар бұл жерде өте ұзақ жазба және кішкене жоғары көтеріп осы шын өмірдегі ip адрестерге сұраныс бар ма соны көрейік бұл жерде мысалы маған түсініксіздеу б нүкте нүкте орг дегеннің ip адресі берілген екен бізге қазір түсініктілеу біреуі бар ма кішкене жоғары көтерейін бұл енді менің компьютерімде орнатылған бағдарламалар өзіне қажетті веб сайттарға сұраныс жасап жатқан сияқты және ол көп жағдайда бізге байқалмайтыны да белгілі енді тағы да көтерейін бұл жерде мысалы қараңыздар жазбаның аты дейді мысалы мен play.google.com дегенге кіретін баратын болсам онда оның серверлік машинаның ip мекенжайы берілген екен тағы да жоғары көтеріп басқаларын көрейік жарайды бұл жерде басқа жазбалар бермеді көп жағдайда менің осы dns сұрақтарым интернет сервис провайдерлермен шешіліп жатқан сияқты төменгі слайдта не жазылған екен бұл жерден көретініміз жалпы ұйымдарда microsoft компаниясының dns серверлік қызметін атқаратын бағдарламасы қолданып жатады және ол керемет жұмыс жасайды яғни сіздер бір ұйымға барсаңыздар ол жерде Майкрософттың серверлік операциялық жүйесін көресіздер және соның dns деп аталынатын сервисі қызметі көп жағдайда қойылады және бүкіл ұйымның компьютерлерін құрылғыларын сондай ақ қолданушыларды интернетке шығуға мүмкіндік беретін DNS сервер ретінде қызмет жасайды және ол жердегі терминдер сондай ақ ол жерде қолданылатын жазбалар оның барлығы бастауыш деңгейге күрделі болуы мүмкін сондықтан оларды басқа сабақтар сериясында қарастыруымыз мүмкін енді былай жасап көрейік достар бізде кішкене практикалық жұмыс жасайық ол үшін мен қарапайым google парақшасына келіп жаңа былай сұрақ қойып көрдім яғни «How to configure Cisco Router as dns сервер дейді яғни cisco роутерін DNS сервер ретінде қалай қалыпқа келтіремін соның ішінде ең бірінші ұсынылған нұсқаны аштым және қараңыздар мысалы бізде осы microsoft компаниясының dns сервері жұмыс жасамай тұрған болса немесе бізде ол филиал болатын болса ол жерге Cisco роутері днс сервер ретінде жұмыс жасай алады және бұл жерде сызбаны да келтіріп кеткен екен бұл жерде Cisco компаниясының роутері тұр және мына жерде Switch тұр Switchке біздің бірнеше компьютер орнатып қосылған және мына жерде файл сервер тұр және біздің роутер осы компьютерлерді интернетке де шығаруы мүмкін яғни мына жерге бірінші не жазыпты ең бірінші Cisco-ға келіп ол жерде DNS сервисті қосыңыз дейді және домейн лукап қызметін іске қосыңыз дейді мен ол үшін мына жерге келемін қараңыздар мен осы сабақты дайындап қойдым роутерлік машинаны іске қостым басқа ешқандай құрылғыларды әзірге желіге қосқан жоқпын роутерді ашып қарасақ болады бұл жерде Cisco компаниясының роутері және мен кішкене төмен қарай түсемін және барлық қалыпқа келтіру жұмыстарын қазір жасаймыз енді бізге желідегідей қылып кішкене осы құрылғыларды бірінші қосу керек ол үшін бізге свитч керек екі компьютер керек және тағы бір компьютер файл сервер ретінде жұмыс жасауы керек жарайды олай болса менмен бірге болыңыздар достар осы жерде кішкене сабақты практикалық сабақты жасап көрейік ол үшін мен мына жерге свитчті алып қоюым керек екен бұл жерге бір свитчті қояйын және роутерді мына жаққа қояйын одан кейін бізге үш компьютер керек мынау біздің қарапайым жергілікті желідегі windows операциялық жүйесі орнатылған компьютер деп елестетеміз және бізде үшінші компьютер бұл файл сервер ретінде қызмет атқарады олай болса оның символын да өзгертіп қоюға болады яғни классикалық соның ішінде классикалық соның ішінде мысалы серверлік машина сияқты көрсетуге мүмкіндігім бар ма кез келген таңдай салуға болады мысалы докер Guest дейді немесе жарайды мына бір белгішені таңдай салайық яғни бұл компьютер кішкене басқаларынан өзгешелеу болсын және төмен жағына жазып қойсақ болады бұны файл сервер деп жазып қоямыз және бұ бұл құрылғылардың ip адрестерін қарап көрейік яғни жүз тоқсан желісінде қылып жасаймыз мынау үшінші ip адресті алады мынау бізде төртінші айпи адрес мынау бесінші мынау бірінші ip адресті алу керек екен олай болса мынаның барлығын жинап қоюға болады және жасап көрейік барлық құрылғыларды желілік кабельмен жалғап тастайын және свитчке жалғаймыз барлығын барлығы бір желіде болады барлық машинаны іске қосайын әрбір компьютердің консоль порттарын ашайын бірден қазір достар кірісеміз былай жасаймыз мен роутерге келемін және осы жерде ip адресті теремін конфигурация терминал және бұл жерде интерфейс бұл жерде мен қазір қай интерфейсті қостым қарастырайық интерфейс бұл жерде менде 00, олай болса 00 интерфейсіне мен ip адресті беремін және біздің ip адрес бұл жерде 192.168 яғни IP адрес 192.168.01 және Масқаны біз 255, 255, 255, 0 қыламыз. No shutdown. Интерфейс бізде сүкек қосылды. Олай болса PC 1-ге келемін. Және PC 1-ге IP адрес берейін. IP 192 168 0 3. Одан соң маска 255, 255 0. Және біздің gateway-ді 192 168 0 1 қыламын. Яғни біздің компьютер барлық сұрақтарын, осы мына серверлік машинаға жібереді енді сервер қызметін әрине бізде роутер анықтап роутер жасап тұр яғни бұл жерде біздің ip адрес өзі түсініксіз пакеттерді өзі түсінбеген ip адрестерді барлық сұрақтарды осы роутерге бағыттайды сондай ақ домейн нейм систем ретінде жұмыс жасап тұрғандықтан біз осы компьютерге қандай да бір атты жазып пинг жасайтын болсақ онда тағы да dns сервер ретінде осы роутерге сұрақтарын жібереді оны қазір көреміз мен enter басайын және роутерге пинг жасап көрек 192.168.0.1 бірінші бізде irp реквесті өтті сондықтан пинг сәтсіз болды алайда келесі пингтардың байланыстың бар екенін көреміз енді pc 2 ге келіп ip адресті жазып көрейін бұл жерде ip адрес яғни ip 192.168.0.4 одан кейін масканы теремін 255.255.0 және Gateway, яғни біздің шлюз 192.168.0.1 болады Enter нүктесін басамын жақсы олай болса пинк 192.168.0.1 деймін және бір ғана пинкті жіберейін бұл жерде жоқ бір pink бізде сәтсіз болады тағы біреуін жіберсем ол сәтті болады Сонда ақ мен екінші компьютерді тексеріп көрейін Я, байланыс бар енді достар бұлай жасаймыз файл серверға келіп IP адресі 5-інші ip адресі береміз яғни ip 192.168.0.5 enter нүктесін басамын кішкене мен бұл жерде асығыстық жасап қойдым негізі Бұлай жасауымыз керек ip 192.168.0.5 одан кейін бұл маска подсетиді өзі де алды алайда Gateway редінде біз роутерді жазуды ұмытпауымыз керек міне файл сервердің де басқа желідегі құрылғылармен байланысы бар болу керек және бұл жерде екі пинг жасап көрейін жақсы біздегі осы желіге байланысты құрылғыларды жалғадық барлық сұранысты істедік енді былай жасап көрейік яғни DNS сервер әлі бізде настройка жасалмады олай болса pc бірге келемін және осы жерде ping файл сервер деп жасап көрейік яғни біздің компьютердің аты fin файл сервер болады олай болса файл сервер деп жасап көрейін және қараңыздар файл сервер деген қайда орналасқан және оны анықтай алмадым дейді яғни бұл жерде шешімін таппадым дейді олай болса біз DNS ретінде роутерімізді настройка жасайық ол үшін мына командаларды теремін конфигурация терминал IP DNS сервисті қосамын сервер ретінде Enter нүктесін басамын жоқ конфигурация терминал қайтадан бір рет жазап көрейік IP DNS сервер ретінде және де ip lookup-та бұл жерге тапсырма беремін одан соң екінші қадам бұл жерде не деген екен бұл жерде осы ішкі құрылғылардың барлығын сыртқа шығуға мүмкіндік беру үшін роутерді DNS сервер паблик DNS сервердің адресін жазып да болады дейді яғни біздің роутердің өзі шеше алмаған сұрақтарды тағы бір DNS серверге жібереді жаңа оны көрген болатынбыз мына жердегі сызба яғни мына сызба қараңыздар бұл жерде біздің серверлік машина өзі шеше алмаса басқа машинаға жібереді мына жерде де мысал ретінде келтіруге болады біздің роутер шеше алмаса онда интернет сервис провайдерге одан ары қарай өзінен білмеген өзі білмеген жағдайда басқа құрылғыларға сұрақты жібереді енді біздің жағдайда өкінішке орай жергілікті желіге басқа ешқандай құрылғы сондай ақ интернет қосылмаған олай болса бұл жерді әзірге жазбасақ та болады яғни ол жерді әзірге қалдырамыз жалпы мағлұмат үшін жазып кетсек те болады ip одан кейін IP. Name. одан кейін Name сервер 4.2.2. және бұл DNS сервер Google-дың DNS сервері екенін естеріңізге салып айтқым келіп отыр яғни бұл паблик DNS серверлер болады осындай бүкіл әлемде интернетте орнатылған ашық DNS серверлер болады және оларға сұрақ қойып осы өзіміз білмеген домендік атауларды шешуге мүмкіндік аламыз сондай ақ сегіз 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 деген тағы да Google компаниясының DNS сервері бар және көп жағдайда осыны пайдалансаңыздар да болады енді қараңыздар үшінші қадам бізде өте қызық бұл жерде DNS серверге барлық жазбаларды жазыңыздар дейді яғни мысалы файл сервердің ip адресі міне көрдіңіздер ме жаңағы жазбалар кәдімгі қолмен жазғандай қылып серверге келіп жазамыз IP хост файл сервердің IP адресін жазамыз сондай ақ аруштың компьютері басқа да компьютердің аттарын жазыңыз дейді олай болса мына жерге шын мен солай нұсқағандай жазып кетейік яғни мен мына команданы өкінішке орай термей кеттім IP нейм сервер 8.8 бұны жай ала салайық енді әрбір хостың жазбасын жазаймыз IP host одан соң файл сервер бізде 192.168.0.5 болатын одан кейінгі IP хост файл а яғни атауы аруш деп жазамыз немесе қазақтың атында таңдауға болады мысалы айгерім деп жазайық және де осы жерге 192.168.0.3 деп жазамыз сондай ақ тағы бір компьютердің атын берсек болады ол жерде мысалы асқар отырады дейік олай болса асқар 192.168.0 бес немесе бұл жерде қандай болды бізде IP мекен жай яғни мына компьютердің аты бізде асқар болады деп жазамыз және enter нүктесін бастым енді бізде роутер dns жазбаларын өзіне сақтап алды олай болса пинг аруш дейді яғни мен роутерден де осы компьютерлерді жасасам болады Пинг айгерім деймін яғни бұл настройкадан шығу керек одан кейін пинг айгерім міне қарасаңыздар пинг өте сәтті өтті достар бұл жерде пингтің сәтті өткенін көреміз яғни біздің роутер енді әйгерім деген компьютерді білет. және оны 192.168.03 деген ip адреске айналдырып тұр сол сияқты асқарды да пинг жасауға болады енді бұл жерде құрылғылардың IP адресі емес аттары бойынша қазір таба аламыз яғни пинг барлығы сәтті өтті мысалы мен тағы пинг алмаз деп жасап көрсем және бізде алмас жазбасы роутерде жоқ олай болса пинг жасаған болған кезде бұл жерде қазір сәтсіз болады міне біздің роутер әбден тырысты алайда бұл жерде хостты немесе мекен жайды таба алмадым дейді немесе протокол бізде жұмыс жасап тұрған жоқ дейді біз білем протокол жұмыс жасап тұр тек біздің желіде бұндай құрылғы атымен ip адрес жоқ екенін олай болса pc бірге келейік және осы жерде файл серверді қазір тағы да бір пинг жасап көрейік яғни біздің dns сервер жұмыс жасап тұр ма нүктесін басамын және бұл жерде файл деген жазу кішкене үлкен әріптермен жазылуына байланысты таппауы мүмкін алайда шын өмірде мысалы веб парақшаларда бұл жүрде қалай теретініміз маңызды емес яғни біз ютубты үлкен әріптермен де теруімізге болады немесе кішкентай әріптермен де теруімізге болады бұл жүрде оның ауысып кететінін айтқым келеді домендік атаудың бас әріппен немесе кіші әріппен жазуы мүлдем маңызды емес біздің жағдайда енді өкінішке орай таба алмай тұр олай болса роутердегі жазбаны тағы да бір тексеріп көрейік файл сервер кішкентай әріптермен жазайық және пс бірге келіп пинк файл сервер дейін жарайды достар бұл жерде енді симуляция жасайтын бағдарлама болғанына байланысты ақпарат өтпей жатыр алайда трабл шутинг жасап кетсек те болады бірден бұл жерде енді практикалық сабақ қой олай болса не проблема не үшін жұмыс жасамай оны тексеріп көрейік ол үшін мысалы пакет анализерді алып көруге болады олай болса pc бірден свичке арналған желіні мен қазір анализ жасап көремін кейінірек еске сал деймін және де міне ашып қояйын қараңыздар бірінші компьютерден бізде қазір көп сұраныстар шығып жатқан жоқ алайда мен осы жерге келіп қазір бір сұранысты жасаймын міне аналайзерді ашып қояйын және қараңыздар бұл жерде cisco компаниясының роутер ғана көптеген сұраныстар жасап жатыр басқа құрылғылар әзірге үндемей тұр олай болса мен мына жерге келемін ping файл сервер деп enter нүктесін басамын жарайды бұл жерде тағы да ешқандай үндемеді олай болса мен ping 192.168.01, яғни роутерді бір рет ping жасап көрейін көріп отқандарыңыздай біздің бірінші компьютер мен роутердің арасында байланыс бар енді гетway ретінде жұмыс жасап тұр бірақ мүмкін DNS-ті біз настройка жасау керек шығар олай болса былай жасап көрейін ip және сұрақ белгісін қояйын және dns иә қараңыздар тамаша сет DNS сервер ip адрес дейді олай болса былай жасап көрейік ip DNS сервер бізде 192.168.0.1 роутердің ip адресін нұсқаймыз және Enter нүктесін басамын одан кейін PING файл сервер деп жасап көремін enter нүктесін басамын тағы да табалар емес олай болса PING енді біз үлкен әріппен теріп көрейік яғни қалай жазылды солай терейік достар білесіздер ме бұл жерде мен мына компьютерді әшейін файл сервер деп мына жерде жазғанмен, оған жеке келіп атын жазған жоқпын оны көру үшін былай жасасақ болады Show ip дегенді терейін және бұл компьютердің аты файл сервер деп тұр таңғалатын жағдай яғни файл сервер аты берілді алайда мынаның не үшін жазылып тұрғанын білмеймін енді бұл симуляция жасайтын бағдарлама болған соң бұл жерде нақты себепті анықтау қиын алайда біз тағы да тырысып көрейік яғни пинг, одан соң файл сервер және де мына жазбаларды біз енді негізі шын өмірде бұлай жазуға болмайды бірақтан тексеріп көрейік иә достар мен қателікті түсіндім яғни мен тым асығыс кеттім бұл жерде мен файл сервердің атын жаздым және роутерде қалай жазғанымыз негізі өте маңызды емес пе олай болса хост файл сервер 192.168.0.5 ip мекен жайы және бұл жерде олай болса PC-ге келіп біз тек қана мынандай тереміз яғни ping файл сервер enter нүктесін басамын және бізде қандай сұраныстар болып жатыр жоқ ешқандай сұрақ болып жатқан жоқ біздің компьютер DMS серверге ешқандай сұрақтарды жіберіп жатқан жоқ неге екені бұл жерде мен команданы дұрыс түрмедім бе немесе IP DNS деп термейміз тек қана DNS, одан кейін IP мекен жайды тереміз яғни DNS, одан кейін 192.168.0.1. Enter нүктесін басамын Bad command дейді DNS-тен кейін сұрақ белгісін қойып көрейін жоқ IP DNS, одан кейін сұрақ белгісін қойып көрейін жоқ днс сервердің IP адресін берсеңіз болады дейді олай болса мен IP DNS 192.168.01 бізде DNS сервер болып жұмыс жасайды біз роутердің өзіне келіп осы файл серверді пинг жасап көрейік яғни пинг файл сервер деп жасайын қазір міне енді сәтті өтті роутерде сәтті өтті енді олай болса pc бірге келіп пинг жасап көрейік достар бұл жерде барлық компьютерді мүмкін бір доменнің атына біріктіру керек болатын шығар яғни роутерде бізде домендік атау берілмеді және оны біздің веб парақшада жазбаған сияқты олай болса былай жасап көрейік яғни мен қазір Cisco роутеріне келіп домендік атауларды жазуға тырысамын яғни бұл жердегі команда конфигу терминал және де ip domain сұрақ белгісін қоямын және доменник атауды мысалы тест деп қойсақ болады немесе лан кез келген атты қоюға болады жарайды it универ деп қояйық және де it универ dot kz деп қояйын және Enter нүктесін басайын жақсы бұл жерде роутерге домендік атауды бердім енді компьютерге де берсек болады олай болса PC ip domain деп жазамын және де it univer нүкте нүктесін басамын және пинк файл серверді о тамаша кейбір сұрақтар өткен сияқты ма жоқ әзірге ештеме демейді пинг файл сервер деп жазып көрейін тамаша бір қандай да бір әйтеуір файл серверді қазір шешпегенмен бұл жерде бір сұрақтың өткенін көреміз яғни мынау біздің компьютер бірінші роутерге сұрақ жасады стандарт роутер және ол жерде файл сервер нүкте it универ нүкте kz қайда дейді олай болса біз файл серверге келеміз және осы жерге де домендік атауға қосып тастаймыз яғни ip domain дейміз қалай екенін бір рет көріп алайық ip және де ip domain және бұны it универ kzке қосамыз яғни нүкте kz enter нүктесін басамын міне мына жерде де сұрақтар жүріп жатыр яғни MAC адреске келді және де it kz бұл жерде біздің роутерге жазылды енді pc бірге келіп файл серверді мен қазір пинг жасайтын болсам онда сәтті өту керек жоқ тағы да сәтсіз болды файл сервер it универ нүкте біз днс атауларды толық жазуымыз керек шығар олай болса оны жасау қиын емес мына жердегі мағлұматтарды қайталаймыз яғни айпи хост және атын толықтай жазуға тырысып көрейік яғни ip хост одан кейін файл сервер it uniвеr нүкте kz нүктесін басамын яғни IP адресін жазуым керек жанына аты одан кейін ip адресі 192.168.0. бес болды бізде менің білуім бойынша яғни жаңағы суретке келеміз және бізде файл сервер 5-інші IP адресте болды және де осы жерге 5 санын қоямын Enter нүктесін басамын және pc бірге келіп мен тағы да пинг жасап көремін міне тамаша енді бізде осы dns сервер ретінде роутеріміз жұмыс жасап тұр және пингтің сәтті өткенін көріп тұрмыз яғни осы пакетті анализ жасауға жалпы трабл жасауға мүмкіндік беретін wireshark бағдарламасы өте көп көмектескенін көріп отырсыздар және де біздің роутер енді dns сервер ретінде толықтай жұмыс жасап тұр олай болса тағы да бір рет тез тез қайталап өту үшін осы екінші компьютердің атын білеміз олай болса шоу ip деп мен қазір теремін және бұл компьютерді доменге қосып тастайық яғни IP, одан кейін осы компьютердің атын береміз бірінші DNS серверді нұсқайық DNS сервер DNS сервердің IP адресі 192.168.0.1. және де бұны доменге қосамын ip domain, және біздің домен it uнивер нүкте басамын Және осы PC2-дінің IP адресі бізде 192.168.04 болатын. Олай болса DNS recording, яғни DNS жазбаны жазайын. Ол үшін IP host. Ол компьютерді бізде Ascar.it.univers.kz. Және IP адресі 192.168.04 болатын. нүктесін басамын және бірінші компьютерге айгерім деген компьютерге келіп асқар деген компьютерді пинг жасап көремін және бізде мына жерде көп деген мәселелер жүреді яғни мен Enter нүктесін басамын және қараңыздар бұл жерде қалай іске асып жатыр қараңыздар біздің үшінші компьютер айгерім компьютерінен роутерге сұраныс кетті және бұл жерде DNS сұранысы кетті бұл жерде query request десек болады және асқар IT асқар нүкте it универ нүкте компьютерінің IP адресі қандай сонымаған маған бер дейді және біздің роутер былай жауап берді яғни асқар нүкте it универ нүкте тің IP мекен жайы жүз дейді яғни екеуінің арасында осылай сөйлес болды яғни бұл жерде сұрақ және жауап өтті көріп отырғандарыңыздай днс сервердің қарапайым ең басты жұмысы осы және бұл жерде асқар нүкте it универ нүкте kz деген fully qualified domain name болып келеді және де енді түсінікті бұл кішкентай біздің өте қарапайым желіде жұмыс жасап тұр алайда үлкен ірі компанияларда сондай үлкен желілерде ол кішкене күрделі болып кетуі мүмкін олай болса днс ті барлығымыз түсіндік және желіде қолданып және ол жердегі құрылғылар бір бірімен қалай сөйлесетінін көрдік деген ойдамын және сіздермен келесі сабақта кездескенше мен қоштасамын